Таразда Ұлы дала елі 5-ші республикалық этномәдени форумы өтті. Шара мектеп оқушылары мен ұстаздардың шығармашылық әлеуетін дамытуға бағытталған. Оған барлық өңірден келген ғалымдар, тарихшылар, ұстаздар мен жастар қатысты. Форум барысында қазақ ұлтының қалыптасу дәуірінің тарихы талқыланды. Шухан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап кітапханасында Ұлы дала елі 5-ші республикалық этномәдени форум өтті. 5 жыл бойы форумның ұйымдастырушысы өрлеу біліктілікті артыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамының филиалы Жамбыл облысы бойынша педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін артыру институты болып табылады. Жамбыл Орлеу по Жамбылской области проводит сегодня... Орлеу Белектрикты Артуру Олты Орталығынан областық филиалы Олыдала елі 5-ші республикалық этнофорумын өткізуде. Бірінші жылы байқауға қатысу үшін не бары 200 жұмыс келсе, биыл 3000-нан астам жұмыс келіп түсті. Бұл байқауға Жамбыл облысының бүкіл Қазақстан республикасын ұстаздары қатысып жатқан аңғартады. Біз барша қатысушыларымызға белсендік танытқандар үшін алғыс айтамыз. Форумның негізгі мақсаты Қазақстан халқының мәдениетін ұлттық кодын сақтау үшін білім беру ұйымдарының мұғалімдер мен білім алушыларының зерттеушілік, зияткерлік, шығармашылық әлеуетін дамыту. Өрлеу форумының мақсатын жан-жақты қамту барысында біз мектеп өте белсенді қатысып жатыр. Бұл жерде бізге қатты ұнайтыны, бұл жерде барлық шығармашылық жағынан, мәдени жағынан ұлттық біздің қазақы құндылықтарымызды көтеру барысында өрлеу этномәдени форумы барлық жағын қамтып, нағыз біздің тәуелсіз еліміздің патриоттарын өсіру барысында жақсы бағыт-бағдар беретін форум болып табылады. Жамбыл облысында педагогикалық өрлеу шеберлік орталығы ұйымдастырып отырған Ұлы дала елі 5-ші республикалық этномәдениет форумына келіп қалдық. Яғни бұл кісілерменен біз уже бірнеше жылдан бері осы Ұлы дала форумы жылда өтеді. Біздің мектеп гимназиясынан 100-ден аста балалардың жұмыстары жіберіліп, ол жерде жүлделі орындарменен 20-30-40-тан астам балаларымыз жүлделі орынға ие болып отырады. Форумның құрметті қонақтары облысымыздың және еліміздің танымал азаматтары, тарихшы зерттеушілер, білікті ұстаздар. Ұлы дала елі 5-ші республикалық этномәдени форумы аяқталып, 2022-ші форумға дайындық басталды. Перизат Қуатқызы, Ерболат Шақаш, 7-7 News.